Мұрат Бидосовтың фильмі. Рөлдерде Бақытжан Әлпейісов, Ирина Ажмухамедова, Рауан Мұраталиев, Нұргүл Мағауина, Дуылға Ақмолда, Тимур Мақажан, Ирина Лепсак, Еренбай Абуев және Ольга Спирина. Агент Z. Бәрі-бірі ал алмайсыңдар. Біліп қойдыңдар ма, сұмдар? Оқасы жоқ. Әлі-ақ келерсіңдер. Жалынарсыңдар маған. Сәлем, Виталик. Түрлет. Сәлем, Жанна. Асқар әлі келген жоқ. Оған бірдеңе қалдырайын деп ем. Мұны қайдан таптың? Ескілікті зат. Айтпақшы, революцияға дейінгі антиквариат десе де болады. Ондағы не? Менің құжаттарым. Менің. Құжаттар? Медицинадан. Міндетті түрде Асқарға берші. Асқарға бұлардың не керегі бар? Қалай деп болама. Бірдеңе боп қап жүрсе. Қайдағын айтпа. Не болуы мүмкін? Жай, ештеңе. Сен ол бұларды бір жерге түсіндің бе? Түсіндің ғой, е? Жарайды. Я, беремін. Жақсы. Оныншы бөлім. Егеу құйрықтар патшасы. Жан, сені оятып жібердім бе? Кешір. Онсызда ұйықтаған жоқпын. Ал біздің ас үйде не болып жатыр? Сол ғой. Түнде тамақ ішу үшін күндізден әзірленем. Ақылдым мені. Сөйтіп, күндіз не даярланып еді? Не деген жұмыс оса? Күндіз түні тыным таппайсың. Не үшін? Ох, Жанна, сенсіз күнім не болар еді? Көрінген асханадан тамақтанып жүрер едім. Солай емес пе? Нан бере салшы. Міне. Айтпақшы, көрші келген. Виталий. Жайма? Әлде бір құжаттар әкеліпті. Қалай деп бола ма дейді? Қазір кеш боп кетті ғой. Я. Жарайды. Таңертең барып сөйлесермін. Міндет түрде баршы.
Мұнда келіңдер. Көршіңіз кім болып еді? Виталий, дарынды қалым болатын. Кеше маған мұна бір құжаттарда келіпті. Әлде бір ғылымы еңбектер. Алия, сен медиксің ғой. Қарап көрші. Түрлетіңдер. Ал шынын айтсам, мұна терминдерден көзім шұбартып кетеді. Түсінікті. Түсінікті болса, осыларды дұрыстап қара. Жақсы ма? Ол онколог педі? Иә. Оны қайдан білдің? Мұнда еге ғойрықтармен бір тәжірибе бар екен. Біз жігіттерден қортынды алдық. Әдейі кісі өлтіруге ұқсайды. Қолында және табанында иненіңізі бар. Ал қолындағы көк тамырлары таза. Ерлан, сен көршілерді аралап шық. Виталиктің үлкен шабаданы болған, сол жоқ. Демек оны біреу алып кеткені. Бәлкім кісі өлтіруші шығар. Ол қайда жұмыс істеп еді? Онкология институтында. Шынын айтсақ, жақсы дәрігер еді. Бұрын бақуат тұрған. Отбасымызбен араластық. Бірақ сосын іше бастады. Бір жыл бұрын. Ақыры институттағы жұмысынан шығарды. Әлде керісінше, алдымен шығарып, сосын ішіп кетті ме? Қатты ішетін. Қатты ішті. Әйелімен ажырасты. Ол штаттарға кетіп қалды-ау деймін. Өзіне біреу келіп, бірдеңелер іздеген сияқты. Мұқият бол. Маңызды бірдеңелер тауып қалармыз. Ештеңе таба алмаспыз деп қорқамын. Неге? Бірінен соң бірі тәжірибелер жүргізген. Еге ғойрықтарға рак жасушаларын жібереді. Сонсын пайда болған ісікке препарат салады. Бірақ оның қандай препарат екені белгісіз. Оны құпия ұстаса керек. Белгісіз. Еш жерге жазбаған деп ойлаймысың? Шамасы сақтық үшін бәрін ойында сақтаған сияқты. Әлия, сен онкология институтына бар. Болды, боссыңдар. Сәлеметсіз бе? Сізді көргеніме қаншалықты қуанышты екенімді білсеңіз ғой. Біз таныс бедік? Әңгіме онда емес. Итіңіздің іші қалай, мазаламай ма? Оны қайдан білесіз? А, түнде ұлығанын естіген боларсыз. Жоға, өзін түнде тұсқа шығарып едіңіз? Иә. Іші қатты ауырды ма? Абалап, есікке қарай жүгіргені? Қай уақытта? Сағат 4-ке қарай. Бешара хайуан. Алаң болмаңыз, өз арамыздағы әңгіме ғой. Ауладан ешкімді көрмедіңіз бе? Жоға. Жұрт ұйықтап жатқан кез. Ауламыз да тыныш. Тек бір кісі жылдам кетіп бара жатты. Шамасы вокзалға сыққан шығар. Ал қолында бірдеңесі бар ма еді? Жоқ. Шабаданнан басқа ештеңесі болған жоқ. Ал сіз өзін таныр ма едіңіз? Жоға, қалай десем екен. Қарттау кісі, өзі жұлым-жұлым, және өзі алпамсадай біреу. Ондайды талайдан көрмеппін. Үстіндегі киімі қандай? Есімде жоқ. Әрі қараңғы болды ғой. Не, бетіне қарауым керек пе-ді? Демек, дұрыстап қарамағансыз ғой. Жоқ. Әйткенмен, өзі бір келісті еркек. Жасы 40-45-терде, қара шашты, өзінің сәнді қалпағы бар, қастары қою келген, дөң мұрынды, ал еріндері жұп-жұқа. Маған сондайларын айт.
Бір сөзбен айтқанда, тартымды кісі. Тек көздері тап, бұрғы секілді. Әлде бір шабадана ауыр болғандықтан бекен. Әйелі түн ортасында қуып шыққан шығар. Енді ондай кеуді, қайдан табады? Сон айтыңызша. Түсінікті. Ал өзіңіз осы маңда тұрасыз ба? Иә. Маған мекен жайыңызды айтсаңыз қайтеді? Шынымен айтып тұрсыз ба? Кешіріңіз. Иә, шын айтам. Жүр, бәте, кеттік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Сізге хабарласқан менмін. А, иә, түрлетіңіз, түрлетіңіз. Отырыңыз, мархабат. Бұрынғы қызметкерлеріңіз Виталий Николаевич Гусев туралы сұрайын деп едім. Әрине, әрине, сөйлесейік. Нені білгіңіз кебет, айта беріңіз. Виталий Николаевичтің қандай адам болғанын білгім келген. Болған? Сіз болған деп айттыңыз ба? Оны өлтіріп кетіпті. Өлтіргені қалай? Неткен сұмдық? Әлемге әйгілі ғалым болар еді. Қалай өлтірген? Қалай өлтірді? Оны қоя тұрайық. Өзінің біреулерімен алауыздығы немесе шатағы болып еді? Жо-жоқ, ол не дегеніңіз? Жаны жайсаң адам еді. Ал дүние мүлкіне болған білмейсіз бе? Жасаған тәжірибелерінің жазбалары сақталуға тиіс еді. Өтірік айтады оңбаған. Оқай емес. Егер Виталий сондай маңызды тақырыппен айналысып, табысты болса, көре алмайтындар да болуға тиіс. Не, тағы басқа кино ма? Махаббаты жоқ па? Егер мұнда барын білсем, сүйреп келер ме едім? Жарайды. Ноутбук үстелде, шайнек ас үйде, әйел жұмыста, сыра тоңазытқышта. Ал өзіңіз қайда барасыз бастық? Халықпен тілдесуге. Екі орам жерде дәмхана бар. Виталиктің сонда жиі барғанын білем. Сірәу онда достары немесе бүтіл күлестері бар. Түсінікті. Ешкімге сенбеңіз, ешкім шынын айтпайды. Бәрі мұндағы жыл орыннан айрылып қалудан қорқады. Ал өзіңіз қорқпаймысыз? Маған ешкім көңіл аудармайды. Қайдағы бір лаборантқа дейді. Әйткенмен, бірде Виталий Николаевичтің бір оңбағанның көзінен ұрғанын көріп қалған. Оңбағанның деймісіз? Я, нашар, жақсы адам емес, сол Геннадий Семенович. Виталий сонымен бір тақырыпты қаузаған. Онымен істеуге Виталийді мәжбүр еткен. Сонда директордың кабинетінде Виталий Генаға оңбаған сатқынсың деп көзінен періп қалғаны. Бұл өз қашан болып еді? Жарты жыл бұрын, одан сәл көбіректеу ме? Шаршадыңыз ба? Экрандағы көшірмесін емес. Адамның өзін көрген қандай жақсы. Жаңалық бар ма? Иә. Күдіктінің аты жөні, мекен жайы, тіпті фото суреті де бар. Рас, бірақ сапасы онша емес екен. Әй, жарайсың. Сонда ол қаскүнеміз кім екен? Юрченко Геннадий Семенович. Онкология институтының қызметкері. Міне, мекен жайы. Міне.
итчетек деген ханымнан көрдім ау. Бастық қайда? Замай кеп қалар. Бөтіл күлестермен сөйлесуге кеткен. А, марқұмның. Ал менің шағым айтқым келген. Әлгі апай алдымен мені жалықтырып, сосын ғабитті дым келетті. Фото бейнені зорға жасадық. Апай өз арманның портретін жасаса, қызық сонда болар еді. Ал сіздерге өздері ұқсас секілді көрінбей ме? Әр түрлі секілді. Иә, бәлкім бір типаж болар. Типаж? Кинодағыдай ма? Иә, бір рөлге түрлі актерлер сынақтан өтпей ме? Бірақ әдетте бір типажда. Демек, мұна екеуі бір кәсіптің адамдары. Ана апайда мұны келісті жігіттеп құлағымның етін жебет. Иә, келісті жігіт кім? Бұл не? А. Ұқсастықтары бар. Бұл тақырып талқыланған шығар. Дәл солай Асқар Қабил. Күдіктінің мекен жайына барамыз ба? Бәріміз бірден емес. Ерлан мен Алмаз барсын. Ал екеуміз Виталиктікіне соғайық. Айтпақшы, алып кете жаздапын. Кіреберістен таптым. Қане? Сараптамаға берейік. Тыңдаңдар, қозғалмаңдар, жатыңдар. Жат. Иә. Бірден іске кірсеміз бе? Сөйтіп. Не бар? Ғалым Виталий Гусевтің мәйіті. Өлім жүрек тоқтауынан болған. Өлер алдында, өзінің онкология саласындағы еңбегін 800 мың долларға сатпақ болыпты. Пәтерден құжаттар салынған шабадан жоғалған. Сыра маған қалдырған сияқты маңызды бірдеңелер болар. Шабадан көтерген, еркекті көрген куәгер әйел, фото бейне жасауға көмектесті. Хатты алып, мөрленген пәтерге белгісіз азамат кірген. Құжаттарына қарағанда, Элайя Роузен деген біреу. Бірақ біз бәріне сене бермей, ақпараттарда мұқият тексеріп шықтық. Сөйтіп алдымен Юрченко жайында. Юрченко жұмысқа бармаған. Заттарын тастап, пәтерінен кетіп қалыпты. Ешбір бағыттағы көлік түрлеріне билет алмаған. Бұл түсінікті. Мына қызыққа қараңыздар. Розының 300 мыңдай доллар тәркіленді. Бөліп алайық, тойлайық та. Ә, қайда. Барлық доллар сектамен казинодан тапқанымыз секілді жасанды болып шықты. Әлгі Розенді өз базамыз бойынша тексеріп, оның 5 жыл бұрын жасырын казиносы бойынша жауапқа тартылған Илья Розенфельд екенін дәлелдедік. Бірақ кінәсі нақты мойнына қойылмағандықтан босатылып, ата тегін ауыстырып, шетелге кетіп қалыпты. Асқар Қабиұлы, рұқсат па? Әрине. Химикті алып шығу керек деп ойлаймын. Ол әлгі Розенфельд туралы бәрін білуге тиіс. Иә. Айтпақшы, таңертең Анатолий телефон соққан. Біздің базада саусақ таңбасы жоқ.
дәптер парағын ақты Гусевтікі. Және псекте. Бракардия мен жүрек тоқтауын соқтыратын гликозидің үлкен дозасы салыныпты. Инедегі қан Гусевтікі, және тағы біреудікі. Кісі өлтіру үшін кі болуды ықтимал. Қанның ауруға қатысы барма тексеру керек. Емханалардан ұқсас бірдіңе табылса, генетикалық сараптамамен салыстыру керек. Қайсында. Бірақ тым ұзаққа созылады. Жоспар бұлай. Көршісіне барып, оған Розенфельдтің суретін көрсетіңдер. Және химиктан. Шетелдікке байланыстың бәрін білу керек. Және бақылау камерасын қарауды жалғастырамыз. Болды. Әзірге. Болды. Ал, қане-қане. Сәлеметсіз бе, апай? Тергеуге көмектескеніңізге рахмет. Біздің еркектер сізге әбден тәнті болып қалыпты. Рас па? Суретке қараңызшы. Шабадан көтерген кісі мұнау ма? Жоқ. Жоқ, бұл емес. А, мұне мұнау. Мұне мұнау. Анық па? Мұндайда өмірі ұмытпайсың сүйіктім. Кезекші. Әкел. Сізді көргеніме қуаныштымын, бастық жолдас. Тепті түсіме кіргенсіз. Жаман түскеме? Жоғы, неге жаман түс болсын? Қалай дегенмен, менің өмірімді сақтап. Құлдықтан құтқардыңыз ғой. Әлгі химиядан есімнен адаса жазда бем. Сондықтан көп рахмет. Сізде жұмысым бар еді. Көмегім тиіп жатса, қараңызшы. Илюша, мұны таныйым. Казиномен байланысты меді? Мұның немен байланысы болмады. Шабарман ғой. Қандай шабарман? Ғылыммен айналысқан жоқ па? Халықтың ақшасын сыпыру ғылымымен айналысты демесеңіз. Демек, медицинаға ешқандай қатысы болмаған. Бізде қазір медицинаға бәрінің қатысы бар. Жалпы менің медицинаға көзқарасым мүлде теріс, иә? Пайда күнем дәрігер толып кеткен жоқ па? А? Оқудың қажеті жоқ. Диплом. Орынды сатып алып, жарнама беретте адамдарды жарым жан етеді ғой. Іске көшсе қайтеді. Осы мен болдым. Илюша. Илюша Нияздың адамы. Нияздың? Иә. Тіпті, Хасан тіпті оған бұйрық та бере алмайды. Әне, жынына мініп, тісін ғана қайрайтын. Ал бұл, екеуіне де ортақ сезім шығар.
сіздердің. Илюшаны ұстап, енді Хасанға шыққыларыңыз келетін білем. Айтар жоқ, дұрыс шешім. Тек біліп қойыңыз. Илья, қайда жүрсе де, ұзамай сонда Ниязда пайда болады. Сақ болған ләзім. Ал сіз, біреулер, бірдеңе біліп қойар деп, қорқпайсыз ба? Мен қазір ештеңеден қорқпайым. Оның үстіне, сіздер қазір мүлден басқа ұйымсыздар. Ия. Кезекші. Сақ болыңыздар. Шабаданды кім алып кетсе, Гуревті өлтіргенде сол шығар. Сонда кім? Кім болсын? Юрченко. Нағима? Ия. Ал сенде не бар? Бақылау камерасындағы барлық дискілерді қарадым. Қызықты бірдеңе көрдің бе? Ағамның жесірін. Баянды ма? Ия, баянды. Гусевтің ауласында қалпақты біреуге жолықты. Айтпақшы ол Розенге қатты ұқсайды. Илияның көзін жою керек. Сенімді ақтамады. Содан кейін ол өте көп біледі. Сонда, одан құтыламыз ба? Ие, әдеттегідей. Тек ол қиналған кезде телефонның кодын сұрайды. Есіңде болсын. Түсінікті. Сіздің сөмкеңіз? Рахмет. Сәлем. Бүгіл дәмханаға қызмет көрсетпексің? Нені айтасың, жаным? Жұрттың сөмкелерін түгендеп жүрсің. Джентльмен емеспін бе? Саған әлі де қарап отыр. Ал меніңше, сен өз лазеріңмен оны күйдіріп тастаған тәріздісің. Қане, қорға оны. Қызық, сені біреу ренжітті ме, Ғалия? Ал саған бәрі бір емес пе? Байқайым, әзіл қалжыңды түсінуден қалыпсың. Бұл әзіл қалжың болды ма? Онда сен ана боялғаның мен әзілдесе бер, ал мен тойдым. Ғалия, тоқташ. Есің дұрыс па? Иә, есім дұрыс емес. Рұқсат па? Сіз кімсіз? Атыңызды білуге бола ма? Қызға мұндай сұрақ қойғаныңыз оғаштау екен. Айткен мен айтайын, Джемма. Джемма. Әдемі есім. Ерлан. Химик қалай? Білгенінің бәрін айтты. Розенфельд Нияздың шабарманы болыпты. Бірақ, анаған аса жақын ретінде Хасан оған тимеген, сол көп нәрсені білуге тиіс. Байқа, өзін үркітіп алма. Әлия Ерланды камерадан көріпті дейді ғой. Біздің шабарман шексіз бақыт сектасынан жасанды доллар алған.
Химик Хасан мен Илюша бір-бірін жек көрет дейді. Бірдене шығару үшін осы жерден байқап көруге болады. Және Илюша жүрген жерде Нияз болуы мүмкін дегеннен секем ап қалдым. Эйе, мұнысы ойланатын нәрсе. Енді бір кофе ішкен соң, сенге көшуімізге болар деп ойлаймын. Мейлі, мен де сіз бізді ұнатпай. Қыдырып қайтсақ, қалай болар екен? Бұл ұсынысқа қарсылық жоқ. Осында екендеріңізді білгем. Неге үйге қайтпадың? Химик Илюша Шабарман, Нияздың адамы депті. Хасан екеуі бір-біріне өш көрінеді. Илюша барған жерге Ниязда келет дедің бе? Солай ғой? Ия? Ия. Яғни ол Нияздың тапсырмасын орындай береді. Сонда олар не ойластырды екен? Ия, өз еркімен ешкімде айтпайды. Айтпақшы, Шабарманның жиі қайталанатын нөмірін берген. Сірә бұл Нияз болар. Менің ойымша солай. Нияз. Джимма деген әдемі есімді бұрын кездестірмеппін. Сірә, бөгелекті оқымаған шығарсың. Онда басқаша айтайын. Өмірде кездестірмеппін дей. Бұл тарып кеткенің қарай көр. Бәлкім дүкінге кірерміз. Сыйлық тартуды ұнатам. Ал алуды ше? Шыны қыласым мен. Мен Виталий Гусевтің еңбектері жөнде ойландым. Ал, бүгешігесіне ден айтшы. Оның ойлап тапқан препараты күрделі химиялық қоспа болмауға тиіс. Неге? Өткені оның химиялық зертханасы жоқ, сондықтан қарапайымды, қол жетімді бірдіңені пайдаланған сияқты. Онда осымен шұғылдан, Әлияжан. Әлгі препаратты тапсаң, Нобель сыйлығын аласың. Сонда бізге де бірдеңе тиіп қалар ма екен? Жоқ, олай болмаз. Неліктен? Қараңыз, жұрт мұнымен өмір бойы айналысады. Барлық реакцияларды зерттейді. Жанама құбылыстарында қарайды. Сөйтіп, әлгері жылжиды. Ақыры сол препаратты табуға еңбек сіңірді. Бірақ кенет, әлде біреу, саусағының ұшын тигізетті. Міне, бітті? Жоқ. Еш уақытта да олай болмайды. Жарайсың, Әлияжан. Сені сол үшін жақсы көрем ғой. Қане, үшке дейін санаймызда ашамыз. Мақұл. Бір, екі, үш. Неткен керемет. Бұл саған. Ал мынау саған. Жаңылыспаған шығармын деймін. Әрине, толық бақытты болуыма осы ғана жетпеп еді.
Бәлкім саған тағы бір дүниелер жетіспеген шығар. Мүмкін. Төрлет. Бұрын қайда жүргенсің? Ал қазір тым кешпе. Жоға, нағыз дер шаға. Бәлкім, бәрі әлі алдымызда шығар. Алмайды. Алдамшы. Оңбаған. Жек көрем. Оны жек көрем. Жек көрем. Жек көрем. Біздің қырағы қыран қайда? Күтіп жүрміз. Әлгі Юрченканы қайдан іздеу керектігін білмедім. Басқа қалаға жаяу кетіп қалуы мүмкін емес қой. Жолай кезген көліктермен болмаса, барлық бекеттерде тексереді. Белгілері жолданған. Неге ол кетіп қалды деп ойлайсыздар? Маңызды деген қағаздардың бәрін Гусев сізге әкелді. Ал шабадандағының бәрі соншалықты маңызды заттар емес. Осында тағы бір сәтін күтіп отыр деп ойлаймысың? Әбден мүмкін. Аялдай тұратын достары, немесе таныстары әрқашан табылады ғой. Сонда не? Оны інінен алып шығатын бірдеңе ойластыру керек пе? Байқап көрген дұрыс. Кешіксем, кешірім өтінем. Жоғы. Үйіңе барып, анаңа қайырылтаң деуіңе болады. Кінәлім, айтар әңгімен бар. Құлағым сенде. Екі жаңалық. Біріншісі, ағамның жесірі баян. Мені өз офисіне шақырып, үлкен табысы ұсынды. Ол қазір
Меджик логистиктің қожайыны ғой, а? Онда былай. Заңсыз есірткі айналысымен күрес жөніндегі басқарма, оның іс-әрекетін зерттеп жатыр. Өзімде солай ойлағам. Мені көмекші бол деп шақырыпты. Өте қызық. Ойлан армыз. Және біз көрген дискілердің бірінде, ол сектадан жасанды доллар салған, портфель алып шыққан Розунмен кездеседі. Ия. Ол Нияз арқылы есірткі тасиды деген болжам жасауға болады. Мен немен айналсайын, бастық. Іс-шаралардың жоспарын жасау керек. Ал екінші мәселе не? Екіншісі, менімен кездейсоқ секілді ғып бір ғыз танысты. Әдем ғыз ба? Жарайды, әзілкештер. Алды мен іске көшейік. Дұрыс, бастық. Соған байланысты, әлде бір күдігің бар ма? Оныншы бөлімнің соңы.